Допинг пайдаланудың алдын алу үшін тиісті заңдарға өзгертулер енгізіледі. Мәдениет және спорт министрлігінің алқа мәжілісінен соң Арыстанбек Мұхамедиұлы журналистерге осындай жаңалық айтты. Қазір дене шынықтыру және спорт туралы заңға толықтырулар енгізу бойынша жұмыс басталып кеткен көрінеді. Бұл спортшымен бірге оның жаттықтырушысы тіпті дәрігерінің де жауапкершілігін күшейту үшін қажет, дейді министр. Заң бар, сол өзгерсеңіз еміз ана допинг саласына. Ол өзіңіз көріп жастар міндет түрде керек. Енді жасыратын жоқ, допинг не үшін қабылдайды? Биік дәрежеге жет үшін. Бар жылдамырақ марапат алғыс келеді. Шәкірті жетіп жатса, тренерді сол көлемде марапат алып жатады. Врач та алып жатады. Енді тек қана сол спортсменге зиян болмау үшін біз сол азаматтардың да жауапкершілігін мысалы жүктесек, оның ішінде спортивный функционерлер де міндет түрде болу керек.